қайырлы күн баршаңызға сіздермен бірге айсылу бүгін сіздерге хит болған маклюбе тағамының рецептісін ұсынамын түбі жабыспайтын бір жасағаннан сәтті шығатын ең оңай рецепті ұсынамын міндетті түрде менің рецептімен дайындап осы видеома лайк басып менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп қойыңыздар қажетті заттардың барлығын алдын ала жуып тазалап турап дайындап аламыз етімізді осылай жалпақтап жұп жұқа етіп тураймыз сол кезде әдемі көрінетін болады картоп пен сәбізді де осылай домалақтап орташа қалыңдықта өте жұқа да қалыңда емес етіп тураймыз пиязымызды да осылай дөңгелетіп турап алғанымыз дұрыс күрішті де екі үш қайтара жуып тазалап дайындап аламыз қазанымызға азғана мөлшерде сұйық май құйып оның үстіне етімізді салып жақсылап қуырамыз қазанымыздың қақпағын жауып өзінің сөлі шыққаннан соң дәміне қарай тұз қара бұрыш қосып оның үстіне бір шыны суық суды құйып баяу отта етіміз піскенше қайнатамыз етіміз жұқалап туралғандықтан ол тез уақытта піседі ет дайын болғанша табамызға май құйып қызғаннан соң үстіне картобымызды салып екі жағы қызарғанша видеода көрсетілгендей етіп қуырып аламыз сәбіздерді де екі жағы қызарғанша картоп сияқты қуырып аламыз картоп пен сәбізді қуырып алғаннан соң таза табамыздың түбіне бір екі ас қасықтай сұйық май құйып оның үстіне күрішімізді салып қуырып аламыз осылай араластырып отырып екі үш минуттай қуырасыздар сол кезде күріштеріңіз шашыраңқы болып өте әдемі піседі үстіне жылы су құйып қақпағын жауып 20 минуттай пісіріп аламыз қажетті заттардың барлығын дайындап алдық енді осындай шұңғылдау ыдысқа барлығын рет ретмен орналастырамыз ыдысымызға май ештеңе құймаймыз ең астына пиязымызды осылай орналастырамыз оның үстіне піскен етімізді салып шығамыз етіміздің суы түбінде осылай қалады оны қойып қоямыз ең соңында бізге қажет болады келесі қабатына сәбізімізді орналастырып шығамыз келесі қабатына картопты орналастырып шығамыз барлығын қойып шыққаннан соң үстіне аздап қана тұз себеміз картоптың бетіне күрішімізді салып қатты қатты баса отырып бір-келкі етіп тегістеп шығамыз мен бұл тағамды өте аз мөлшерде үш адамға ғана арнап жасадым отбасы мүшелерінің санына қарай мөлшерін көбейтіп жасайсыздар күрішін салып болғаннан соң еттен қалған суды осылай бетіне құямыз ыдысымыздың бетін жауып баяу отта 20 минут пісіріп аламыз сонымен біздің тағамымыз дайын осында үлкен табақ алып оған төңкереміз Бір келкі болып түсу үшін үстінен осылай қасықпен ұрғылаймыз сол кезде күріші де еті де барлығы бір келкі түсетін болады дайын болған тағамымыздың шетіне қияр мен помидордан жасалған салатымызды әдемілеп салып шығамыз одан қалған бос орынға негізі айран құйылады бірақ та біз айранмен ә, қаламадық сондықтан да ә, отбасыма осылай ұсындым өте дәмді болып шықты жасалу жолы қиын болып көрінгенмен өте оңай дайындалады сондықтан сіздер де осы рецептпен міндетті түрде дайындап көріңіздер ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын астарыңыз дәмді болсын